Гаитиде өткен президенттік және парламенттік сайлауда заң бұзушылықтар тіркеліп, 20-ға жуық адам қамауға алынды. Олар сайлау учаскелерін таспен атқылаған, сонымен бірге Уанамит қаласында әртүрлі үміткерлердің жақтастары өзара қырқысып, қақтығыс кезінде бір адам оқ тиіп жараланды. Сондықтан байқаушылар дауыс саналып жатқанымен қорытынды әзір шықпайды деп мәлімдеген. Жергілікті ақпарат құралдарының хабарлауынша дауыстарды санау 30 қарашаға дейін жалғасып, алдын ала нәтиже 1-2 желтоқсанда жариялануы керек. Президент болуға үміткер ретінде барлығы 27 адам қатысқан. Естеріңізге сала кетейік, бұл сайлаудың бірінші кезеңі былтырғы қазан айында өткен еді. Бірақ оппозиция оның нәтижесі бұрмаланды деп, жаңа сайлау биылғы жылдың 9 қазанына белгіленген болатын. Алайда ол 500-ден астам адамның өмірін қиған Мэтью дауылына байланысты кейінге шегерілді.